Жизнақты қадам ұлт жоспарында айқындалған міндеттер өндірістегі кадр мәселесін шешуге ықпалын тигізе бастады. Қостанай машина құрастыру зауытының 3500-нан астам жұмысшысы кәсіптік даярлықтан өткен. Соңғы 4 жылда кадр мәселесі осылайша оңтайлы шешіліп келеді. Мекеме базасында ашылған техника мен технология кафедрасы отандық автоөндіріске қажетті еңбек күшін әзірлеуге үлкен серпін беріп отыр. Кезекті тренингті бұл жолы италиялық серіктестік компанияның өкілі өткізуде. Кәсіпорындағы оқыту орталығы осыдан 4 жыл бұрын ашылған болатын. Өйткені зауытта маман тапшылығы туындады. Соңғы үлгідегі желілердің тілін білетін жұмысшылар жетіспеді. Еңбек нарығында маман тапшылығы сезілгесін жұмысшыларды қайта даярлауға ден қойдық. Оған қосымша қаржы салуға тура келді. Өндіріске қажет жұмыс күшін мектеп қабырғасынан бастап әзірлеу керек. Бүгінде зауыт 50-ден астам отандық және шетелдік оқу орындарымен келісім шарт жасасқан. 500-ді студент дуалдық жүйе бойынша білім алып жатыр. Зауыт қабырғасында ашылған техника мен технология кафедрасын жасақтауға жоғары оқу орындары да көмек қолын созды. Мұнда елген студенттер алдымен теориялық білім алады, сосын оқығанын өндіріс алаңдарында тәжірибемен толықтырады. Көңілмен тоқығанды қолмен істеп үйренудің нәтижесі зор. Бұл Қазақстандағы дуальды оқыту жүйесін дамытудағы үлкен қадам. Асқар Алшынбаев 2014 жылы автозауытқа слесер болып орналасты. Талапты жас маман 10 шақты семинарға қатысып білімін толықтырды. Бүгінде коммерциялық техникалар цехын басқарады. Шетелдік зауыттардың тынысымен танысып, тәжірибе шыңдақ байтқан ол, көрген түйгенін әріптестерімен бөлісіп жүр. Биыл Францияға оқуға бардым. Онда бізді гибридті автобус құрастыруға үйретті. Жинаған білімімнің кәдеге асқаны сол емес пе? Қазір осы зауытта құрастырылған автобустар Астанада экспо көрмесіне келген меймандарды тасып жүр. Дәріс беруге зауыттың тәжірибелі мамандарымен қатар колледж, жоғары оқу орындарының ұстаздары да тартылған. Әріптестік өз нәтижесін берді. Қостанайлық кәсіпорынның білікті жұмысшылары ғылыми қызметкерлерімен бірлесе отырып, отандық автоөндіріс саласындағы алғашқы оқу әдістемесі құралдарын өмірге әкелді. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай.